карате деген ұғымды алғаш қытайлықтар жапониялар әкелген. Окинава деген сөздің өзі Қытай мен Жапониядағы аралдардың аты, Окинава аралындағы адамдардың шығарып ойлап тапқан спорт түрі. Хайси деген князь қылышпен құрал жабдықтармен төбелесуге болмайды деп айтқаннан кейін каратэ дүниеге келген себебі қолмен аяқпен тебісу, ұрысу деген мағынан білдіреді. Сосын жұмсақ жеріне соққы жасау деген мағынан білдіреді. Отбасымызда алтауымыз анам, әкем, мен, ағам және екі інім. Менің анам есепші. Ал әкем күйші, ал ағам болса, қазір суретке барып жүр. Көптеген туындылар салады. Ал мен каратэге қатысамын. Қатысқаныма біраз жыл болды. Менен кейінгі інім Айсултан, ол да каратэге барып бастады. Ол биыл бірінші сыныпқа барады. Ол менен каратэге барғанына бір жылдай болып қалды. Кішкентайым болса, әлі кішкентайым, 3 жаста. Ең алғаш қызығушылығым менің бұрында ағам Нұрсұлтан деген каратэге барып жүретін. Мен оның жарыстарына жанкүйер болып баратынмын. Сол кезде менің қызығушылығым арта бастады, ояна бастады. Содан бері мен каратэге ушуды тастадым да каратэге келдім. Сонымен бірінші жарысында мен бірінші орын алдым. Сөйтіп арғарай жалғастырып кеттім. Менің қазір жасым 12-де, мен 8 жасымнан бастап қатыстым. 4 жыл өтті, негізі әр жасқа бөлінеді. Мысалға 8-9, 10-11, 12-13. Каратэде біз бастан тебу бар, қолмен ұру бар іштен, ішке аяқпен тебу бар, әр удар бар. Олар маваша, вертушка, лоу-кик, йока, майя герим. Майя чудан, майя дзодан дегендер бар. Чудан ол ішке тебу, ал дзодан ол басқа тебу деген мағына бер. Менің қазіргі белбеуім сары жолақпен. Алғаш келгенде ақ болады, кейіннен қызғылт сары, кейіннен қызғылт сары жолақпен, сосын көк жолақпен, сосын сары жолақпен болады. Менен кейінгі жасыл болады, мен жасыл түске тапсырам, жасыл белбеуге. Сосын арғарай жасыл жолақпен, қоңыр жолақпен солай кете береді. Ең жоғарғысы ол қара, қарадан кейінде белбеу болады. Ол біріншіден, екіншіден, үшіншіден деп кетеді, сол жолақтармен белгіленеді бірінші, екінші, үшінші деген. Біз тапсырған сайын бізге жаттығу беріледі. Біз тапсыратын жерге барамыз, ол жерде біз отырып тұрамыз, аджимания жасаймыз, прэш жасаймыз, тағы да тапсырмаларын жасаймыз. Сосын спарринге шығамыз, үш рет бой болады, сосын бізге тапсырат беріледі. Біз приседания жасағанда ол әр белбеуге тапсырған сайын ол арта береді, 5-ке, 10-ға дегендей. Оның ең жоғарғысына жету үшін көптеген шыдам керек деп ойлаймын, себебі ол өте қиын болады, оңайға түспейді. Мен каратэні әрі қарай жалғастырып, қара белбеуге жетіп, әрі қарай Қазақстанға еңбек сіңірген қайраткері болғым келеді, Қазақстанды әрі қарай дамытқым келеді, басқа елдерге танытқым келеді, армандарым бар. Спорт шебері атағын алғым келеді. Каратэге мені ешкім алып келген жоқ, мен өзім қатты қызықтым айтқандай. Сол себепті де мен өзім үшін әрі қарай жалғастырамын, және де ешқашанда тоқтатпаймын деген үміттемін. Бұл біздің жаттығатын залымыз. Біз бастапқыда тілесіп жүгіреміз, кейіннен дене қыздыратын жаттығулар жасаймыз. Одан кейін макивариге тибетін ударларымызды, ұратын соққыларымызды жасаймыз. Ал одан кейін спарринг болады. Мен сізге қазір тибетін соққыларды көрсетіп шығайын. Мынау маваша. Ол жақтан тебу деп аталады. Мынау майя. Бұл тек бетке тебу.
Мынау вертушка. Айналып тебу. Бұл да торнадо секілді айналып тебу. Бұл менің сүйіктударым десек те болады. Және тағы бір удар. Йока. Бұл маяға ұқсас тіке удар. Қасым Жомарт Кемелұлы біздің президентіміз. Мен оны бұрын әрине көрген жоқпын, көрсем тек теледидардан ғана көргенмін. Ал мен оны шын өмірде көргенде менің жүрегімде қуаныш сезімі болды, немесе қобалжу сезімі дегендей. Әрине оны көру біз үшін үлкен жетістік. Біз ол жерде Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевпен әңгімелестік. Ол жерде бізге Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев әңгімесін айтты. Бізге сұрақ қойғанда, қандай пәнге қызығатынымызды, не туралы білетінімізді бізге білім жайлы айтып берді. Бізге сендер болашақ мамансыңдар, Қазақстанның болашақ жастарысыңдар, білімді бізге биік деңгейде ұстауға ақылын айтып кеңес берді. Содан кейін біз президентімізбен селфи жасап суретке түстік. Астанадан мен алғаш 2016 жылдың 1990 айында барып бірінші орын алған болатын алғаш. Ал кейін алдыңғы жылы үшінші орын алған болатынмын Астанадан. Сосын осы Талдықорғанға барып келгенмін. Талдықорғанда мен екінші орын алдым. Тараздан мен бірінші орын алдым. Сосын қалғандары осы қаладан. Мысалға әр клубтың өздерінің ұйымдастыруы бойынша жарыс өткізіледі. Содан алғаным бар, ол әр жыл сайын өткізіледі. Әр жыл сайын алғаным бар. Аби Акинаваның президенті ұйымдастырған жарыс болатын. Сол жарыста мен алғаш рет қатысқанмын. Ол кезде жаңа пояс болған, енді ақ пояс дегенде. Сол кезде менің екі қарсыласым болды. Басында мен оны Маваша деген ударымен жеңдім. Ал екіншісінен бүйірінен соққы бердім. Әлем чемпионаты 2018 жылы қараша айында өтті. Ол жерге менің анам мен ағам барды жанкүйер болып, және әкем де барды. Ол кезде клуб бойынша бәрімізді қолдады, бізге жақсы қолдау көрсетті. Әлем чемпионаты, былайша айтқанда, өте ұзақ болды. Таңнан кеш батқанға дейін әлем чемпионаты 2 күн болды. Тартысты жекпе-жек болды. Оған көп мемлекет қатысты, көп мемлекеттерден келді. Басында негізі жарыс басталарда 1-2 күн бұрын салмақ өлшеу болады, себебі кіші салмақ пен үлкен салмақ шыға алмайды ғой. Бұл да заңға сай. Сол әлем чемпионатында менің жасым мен салмағым 10-11 жас, 35 килограммға дейін болды. Мен әлем чемпионда 3 адаммен шықтым, 2 адамды жеңдім, ал финалда 1 адамнан жеңіліп қалдым, сонымен мен 2-ші орын алдым. Бірақ күміс жүлдегері әлем чемпионы атанады деп те ойлаймын. Сол себепті де әлем чемпионы атандым. Мен бос уақытымда бассейнге барам және ән айтамын. Маған ән айтқан өте қатты ұнайды, себебі мен бұрында вокалға барғанмын, биге барғанмын, ұшуға барғанмын, дзюдоға барғанмын. Ән айтқан былай жалпы өзіме ұнайды. Қазір мен Батырхан Шүкеновтың әндерін айтып жүрмін. Сағым дүние деген және Ана жан деген. Мен Шамшы Қалдаяқовтың әндерін айтқанмын, лирикалық жанрда айтамын. Мысалға енді айтатын болсақ, Құрбым жан құрбым, мен оны көп жерде орындадым. Шамшы Қалдаяқовтың әндерінен бір әнді айтайық, Құрбым жан құрбым. Кеттік. Құрбым жан құрбым, бала кезіңде бақыт көріп қара көзіңнен кеттің ұмытып, мәңгі ұмытып, жібін үздің ғой нәзік үмітті.
Мен бос уақытында әнілерімді ойнатамын. Кейгезде саябаққа қыдыртамын. Менің кішкентай інім 3 жаста. Оның қазір тілі енді шығып жүр. Оның айтқан әңгімелері маған қызық, ұнайды. Қылықтары күлкілі, тәтті.